Сәлем достар, мен сіздермен бүгін тез дайындалатын әрі дәмді, балаларыңыз сүйсініп жейтін қамырдағы шұжықтардың рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін ең алдымен қамырын дайындаймыз. Бір дана жұмыртқа саламыз ыдысымызға, 1 кесе айран, жарты шай қасық сода және 3-тен 1 шай қасық тұзымызды саламыз. Осыларды жақсылап алдымен венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Одан соң үстіне 1 кесе ұнды қосамыз. Осылай венчиктің көмегімен барлығын жақсылап араластырып аламыз. Бізде қою масса пайда болады. Міне қамырымыз дайын, осындай болып шығуы қажет. Енді шұжықтарды дайындайтын боламыз. Мен Нарленнің халал сиырдың етінен жасалынған шұжықтарын таңдадым. Осыны сыртқы салафаннан ажыратып, осылай қойып шығамыз. Енді осы шұжықтарға ағаш таяқшаларын кіргізіп шығамыз. Мен 5 ағаш таяқшасын кіргізіп шықтым. Яғни бір шұжықты мен 5 бөлікке бөлемін. Енді пышақпен 5 бөлікке бөлеміз. Осындай болып шығу қажет. Екінші шұжықты да дәл осылай 5 бөлікке бөліп шықтым. Міне шұжықтарымыз дайын болды. Енді осыны бағанағы дайын болған қамырымызға жақсылап аунатып, яғни батырып аламыз. Одан соң оттағы қызып тұрған майға салып пісіретін боламыз. Мен алдын ала майды қыздырып қойған болатынмын. Енді осы майға шұжықтарымызды салып пісіріп аламыз. Мен 7-8 дана шұжықты пайдаландым. Яғни сіздер қамырларыңыз таусылғанша шұжықтарды пайдаланасыздар. 7-8 дана шұжық кететін болады. Және бір қызығы бұл жерде сіздер мына шұжықтарды келесі бетіне аударып әуре болмайсыздар. Олар автоматты түрде өздері қызарған беті келесі бетіне ауысып, осылай барлық жағы бірдей қып-қызыл болып пісіп шығатын болады. Қазір видеода байқасаңыздар болады. Видео сіздерге ұнап жатқан болса, менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Қызарған шұжықтарымызды осылай сүзгінің көмегімен алып отырамыз. Видеода байқасаңыздар, мен ешқандай шұжықтарды ұнатқан жоқпын. Өзі айналып, барлық жағы қызарып, пісіп шықты. Міне біздің шұжықтарымыз осылай тез дайын болады. Жасап көріңіздер. Мен осыны бір рет жасағалы қызым жиі жасап тұршы деп өтініп тұрады. Және осылай кетчуппен дастарханға ұсынсаңыздар болады. Өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі видеоларымда кездескенше.